Енді бұл аукционның не ойлағанын білмедім, бірақ 2024 Ford Raptor'da 0 теңгеден бастап қойғанын түсінбей жатырмын да, мен негізше миыма қонбай жатыр да. Қазақстанда 80-90 миллион тұратын машина емес па бұл негізі? Дубайда 0 теңгеден бастап қойған ғана Ford Raptor'da 2024 жылғы. Енді бұлар редке келетін, редке ценит етілетін автокөліктер, 360 камерасымен, 3.5 турбированный моторымен. Бұлай айтқанда салонын көрсете кетейінші автокөліктің. Ештеңе айтпай-ақ, бұлай салон өкінішке орай құлтанған екен. Қайсысы несін көрсете болады бұның? Полный приводта Ford Raptor F150. Повреждениесі осы жерінен болған. Повреждение осы бір есігінен, багажниктан и задний часть крыладан. Енді бұл автокөлікті түсінетін адам 0 теңгеге берсе де алып кетеді ғой бұл автокөлікші. Қараңыздаршы. Полный панорамный крышада, кожаный салонда, үлкен монитор, сенсорный шток приборов, лобовой проекциясымен, автомат коробка, подогрев абдуфтарымен, 3.5 турбированный моторымен. Қараңыздаршы, подогрев абдуфтарының өзінің автокөліктің. Климат контрольда, задний часть климат контрольдары бар, эйрбагтары таза. Енді соққы алған екен, бірақ қатты ауыр емес. Осы бір есік, стойкаларын барлығы таза ғой машинада. Бір есігінен задний часть крыласын и задний бортының есігін ауыстырамыз, болды. Қалған жерлері таза. 360 камерада Ford Raptor сүйетін жандарға 2024 0 теңгеден басталып тұрған вариант бұйыртса бүгін кешкі аукционда ойнатылады. Кімге қызық хабарлассаңыздар болады.